қасым жомарт тоқаев біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының 75-ші сессиясында бір қатар жаһандық бастама көтерді қазақстан президенті өз баяндамасын денсаулық сақтау жүйесін нығайту әлемдік өндіріспен жабдықтау тізбегін қорғайтын келісімге қол жеткізу дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының әлеуетін арттыру сияқты мәселелерге арнады сонымен қатар мемлекет басшысы біріккен ұлттар ұйымы аясында аурулар мен биологиялық қауіпсіздікті бақылау жөніндегі өңірлік орталықтар желісі және биологиялық қауіпсіздік жөніндегі халықаралық агент құруды қазір президенттің баяндамасы әлемдік ақпарат құралдарында кеңінен талқыланып жатыр шолуға зер салайық ковид 19 біздің жіберген қателіктеріміз бен ағаттықтарымызды анық көрсетті қазақстан президенті біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының жалпы саяси дебаттарында осылай деді халықаралық ұйым сайтында мемлекет басшысы баяндамасының толық мәтіні келтіріліп ұсыныстары жарияланған қазақстан президенті COVID-19 үндетіне қарсы вакцины әзірлеу мәселесін саясиландыруға жол бермеу керек деді. осы ретте инвестиция және сауда жүніндегі халықаралық келісімге қол жеткізу әлем лидерлерінің басты назарында болу тиіс юроактив басылымында жарияланған материал осылай басталады мақаладан мынандай үзінді келтіруге болады ковид он тоғыз пандемиясымен ғаламдық күрес қоғамның табиғи және техногендік қауіп қатердің алдында осал екендігін көрсетті бұл вирустар мен бактериялар сияқты биологиялық қару қаупі арта түскенін аңғартып отыр қасым жомарт тоқаев бұл мәселе бұрынғыдан да өзекті бола түскенін мәлімдеп биологиялық қауіпсіздік жөніндегі халықаралық агенттік құруды ұсынды әлем елдері дағдарысқа тап болған кезеңдегі қазақстан президентінің бастамаларына үндістанның бизнес wорлд басылымы да мақала арнады қасым жомарт тоқаев қазіргі әлемдегі түйіткілді мәселелер мен сын қатерлерге соның ішінде коронавирус пандемиясымен күрес жаһандық экономиканың өсімін қалпына келтіру ядролық қаруды таратпау және одан бас тарту климаттың өзгеруіне қатысты проблемаларға тоқталды бұдан бөлек қазақстан президенті халықаралық ынтымақтастықты нығайту және өзара сенім білдірудегі біріккен ұлттар ұйымының рөлін күшейтуге назар аударды адамзат үшін маңызды тарихи өзгеріс жасайтын кез келді вашингтонның коламбия Бейсин heаlд басылымы осындай атаумен мақала жариялады шетелдік тілшілер мемлекет басшысының жаһандық тоқырау күші түскенін байқадық қырғи бақ соғыстан кейін қарапайым адамның мүддесін көздейтін шын мәніндегі халықаралық жүйе құратын мүмкіндікті пайдалана алмадық деген сөзіне тоқталған меруерт жақан руслан Айтманбетов қорытынды жаңалықтар